жемқорлықпен батыл күресіп жүрген азаматтарға барынша қолдау көрсетемін. Бұған еш күмән болмауы қажет. Ал міндетін адал атқарғысы келмейтін адамдарға біздің қатарымызда орын жоқ. Олармен сөзде басқа, жолымызда бөлек. 5 қыркүйек 2022 жыл Түркістан қаласы облыстық автошкола автодромға келе жатырмыз. Астана уақытымен азанғы сағат 8:30. Негізі 9-да ашады. Қазір көреміз. Мен камерамды ала бер, Алике. Şimdi ne olacağız? Adam tavamaz olmaz mı? Nazir tavamaydı adam. Ne yazık ki? Mr. Balaceni'nin gelgenin özünde qara, endi ana Nazir'den ötətin yerdə qara qalsın. Ana qopstam. Ya ana qopstam. Ha, oğlu quralpa qoş adam, quralpa. Həkimlər çibərə görə qoş yerə. Davay baldarında, nemirələrində jürgüçü bəlkə tapsırqınlar deyib. No, niyə no? Axotanın yolu bu atırım quralpa bu. Nezim bak, ben biton kulak bedeyim deyip durumda bak. Başka yol yok, başka yer tapmağın o deyim. Ne jaktana, hiç kim gelip tek serip gel almaydı da, 250 milyon satayım. Tamam mıydı efendim? Evet, 250. Kişi 100 kez bandadık o tam olmadı. Al ne kayaktan jürem elinde. Tıkılıp kasak şey, tıkılıp. Ay, şökeyip boğanda bärini istep koyatın et. Atteng şökeyip ketip kaldı. Şökev, жақсы әкім еді. Шөкевтен кейін осы жерге лақтырып жіберді дейсің? Е, Шөкевтен кейін мынаяқтан неғып жіберіп, 2 апта болған өзі. Шөкев баңды, ана мәшілер бәрі тауып келіпті бізден басқалардың бәрі. Басыңыз, ұстап тұрасыз ба, басыңыз, басыңыз. Слева дейді. Ой, құралба ана жер. Наворудың көріп өтті. Наворудың көріп өтті. Без үшіктір ғой. Мына көк не ма? Е, осы, осы жер. Ешқандай не жоқ, белгі жоқ, басқа жоқ. Мен артқа айналдырып қойым екен. Іште жеңіл машиналар келді ме екен? Adamın çoğulmuş o ya. Adam koymaz mı çay ya? İndi göbeğe koymaz mı? Birkaç yılın 200 adam gelip değil mi? Ama Nexia'nın kasına koyup, ya? Gün gelsek şey. Adam yok bunun için. Cuma'dan gün geldik de. İlla bitki gün bana isteyim. Ne yaptı oğuz bulduk ne yaptı? Elle egzamin kaldı. Arnay oturatın yer var mı? Aynen söz yeri kırgızı oturası sığmayın mı? Negizde cumuşlarınızda kalay atkarasızlar. Aydınız işte. Aydar, aytsanız sizge sorak koyulatımız kaldı. Cumuşta kalay atkarasızlar. Aytsanız işte. Осылай қосып тұра береміз ба? Кешке дейін. Кім келу керек айтыңызшы? Комиссияда кім негізі состав қандай? Госслужбадан бар ма? Сағым бар. Кім? Звондасаңызшы. Звондаңыздар, шақыртыңыздар. Әлі жоқ. Приказ қақта составе комиссии? Пятница кеште 4-5-терді оталып тұрады ғой. Приказ қақта составе комиссии? Сол кісілерді ғой. Сізде болу керек қой ол? Менде телефонда бар, бірақ неде жоқ. Бір ішкен. Әкеште. Сіздер халыққа жұмыс істеуіңіз керек. Сіздер басқаныңызда халыққа тұрып істеуіңіз керек. Niye tatlı atırınız? Kızı tatlı atırınız. Как? Так, бирок. Числа? 18 август, да? Там, да? Ага. Bu büyürüktün içinde kaç sastap жазылады ғой? Kim болатын? Бұйрамын. Көл құран 8-нұры номері бойынша көл құралдарының жекелеген түрлер мемлекеттік тіркеу және есепке алу механикалық көл құралдарын жүргізушілер даярлау, емтихан қабылдау және жүргізуші куәліктерін беру қағидаларын бекіту туралы Қазақстан Республикасының ішкі істер туралы министрлігінің 2014 жылы 2/97 бұйрығының 27-ші тармағына сай. Аш 862 27-ші бұйрықты аша бер. Алеке. Бұйрық Түркістан облысы аумағында мамандандырылған халыққа қызмет көрсету орталығының емтихандарына 1 қазанға дейін комиссионный түрде қабылдайсыздар. Бүгін нешесі? 5-ші қыркүйек, иә? Так, мына жерде комиссия төрағасы әкімшілік полиция басқармасының баға комиссия мүшелері. Мына состав толық па қазір? Мына нелер жоқ? Жоқ. Нешеде келе көріп олар? Жалпы Қазақстан халқынан сағат нешеден бастап қызмет көрсету керексіздер? 9-дан. Қайда енді? Состав. Қысқана бар. Қалғаны қайда? Салам алейкум. Қалайсыздар? Амансыздар ма? Есім Асхат болады? Қоғам белсендісі. Кім атыңыз? Составта барсыз ба? Қай маман? Автоқазына мектебінен. Осы жерде жазам директор. Енді қаз қараңыз, тәртіпті үйретіңізші маған. Айтыңызшы, қазір жүргізуші отырады кандидат. Қасында адамдар отыра ма? Состав комиссия толып отырса отырады жаңағы. Кім? Ортационный представитель отырады. Аха. Тағы? Сырттан жаңағы ГАИ бақылап тұрады. Аха. Соның ішінде жаңағы өздерінің несін экзамендерін көрсетеді. Управлениялар. Составтағы бағанағы мына жерде жазылып тұрған 3 адам да отыра алады, иә? 3 адам любой отыра алады. Любой ма, или үшеуі бірдей ма? Мына жерде не делінген? Мына жерде не делінген? Приказда. Үшеуің любой отырсын делінген ба? Жоқ, состав комиссия болғанда, мысалы, жаңа ГАИ сырттан бақылап тұра алады. Бұл кісі іште отыра алады, мен де іште отыра аламын, мысалы. Жаңа бақылап. Сіздерде бұл жер автошкола ғой сонда, иә? Автошкола болғанда бұл автодромдікі жаңағыдай неден алғанда? Жеке меншіктен алынған ғой, автоқазына деген. Аналар қандай? Тұран Береке. Тұран Береке. Ол бұрынғы жаңағы нен тұрған тұрған. Қазірна приказ қай неге шықты? Қай автошколаға шыққан? Автоқазынаған ашыққан, е? Аналар жүруге бола ма? Тұран Береке? Ол жаңағыдай оборудованный педаль болғаннан кейін жаңағы осы несімен бірге, осы жаңағы автодроммен бірге алынды. Жоқ, соны басқарсақ бола ма? Мен қазір мініп басқарсам бола ма? Бұйрыққа сай болмай қалмай ма? Бұйрықта автоқазына жазылған. Осы жерде оқыған адамдар өздері тапсырып жатыр ма негізі? Сіздерде оқығандар тапсырып жатыр ма? Тапсырады. Тест тапсырып кейін кісілер осы жерден спокойнша тест. А сіздерде практически, теоретически бұл жерде емес қой бірақ оқытады? Жоқ, теоретически басқа жерде. Бұл жер только жаңа автодром болады. Сол сіздердің автошколаларыңызда оқыған адамдар осы жерге келіп тапсырады, да? Иә. А мынау жәлдекше мынау Тұран Береке дегенде. Тұран Береке ол бұрынғы автошкола болған. А қазір жоқ ол, жалғыз. Мына зданияда осы жаңағы бұл автодромда сол кісілер негізі. Мынау қазына да, автоқазына. Негізі сен жеке куәлігіңде кім болып жазылып тұр? Мамырханов. Мамырханов, иә? Мына жерде неге Мамырхан болып тұр? Мына құжатыңыз сәйкес емес қой. Мен, например, қазір сіздің үстіңізде арыз шағымданатын болсам, Айдар Мамырхан деймін да, ол адам Астанада тұратын болып шығады. Неге Мамырханов деп жаздырып алмағансыз? Дұрыс деймін. Бұл нарушение ғой, білесіз бе? Ой. Siz Оспанов ya? Жаңағы ya? Evet. Аты кім? Mağam eldi mına avto qazınan topmuş mu işte? Yok, avto qazınan. Kimge osla jumıs istedi? Tek qana turan bereke yazılıptır, avto qazına yok. Eğer avto qazına yok bolатын bolsa, Opel'den bugünden başlap jürmeydi, bilesizmi? Buyrukka say jumıs isteymiz mi? Bu sen oqıp asıqpay avto qazına topıp ber, или içine kirgizip ber. Mına kölükterдің bäri договор негізінде жүріп жатыр ма? Келісім шарт бар ма? Автосонмен? Вот, например, да, там қазір ДТП болды, не болды сол кезде? Соғыста мынан айдап жүріп адам. Простой пример, простой пример. Бұл не қылып жүр далада? Көлік құралы осы гаражда қалу керек қой, далада бір қандай да бір ақау алып келеді да, кейін соның себебінен бір адам өте алмай қалады. Ақау жетеді міне, зимний баллонмен жүр. Тормоз ұстамайтын ол бетонкада. Мынаның үстіне шығады да, қазір мынау қалай тормоз ұстайды? Zimni balon lipushka. Бұл бір. Брызговик қайда? Екі. Кім қарап отыр бұның ақауына? Мынау жаңадан үйреншік адамға. Мынаудан нарушение. Техосмотрдан мынау өтпеу керек. Мынау қазір арттағы машинаны 4-5 машина қылып көрсетуі мүмкін. Дұрыс бар екен? Мынау техосмотрдан өтпеу керек. Çünkü ben zangda biliyorum ki, bunun tekpay kaldırısı mesleği, teknik alağa kağı var. Var mı eken? Tügelme bolsa da. Tügelmez, tembo ile aldı. Vapşe yürü görmeydi. Қазір эвакуатор шақыру керек болған. Қазағыда сондай болмайды. Жоқ. Рома, келші. Сен қой мына машинаның хозяин. Мен хозяин емес, водитель аш. А, водитель ма? Бұл неғып даладан айдап келдің безіремен? Sen daladan niye aydak geldin diyeyim bezremen? Daladan bezremen? Ya kaz köşeden aydak geldin mi bezremen? Öyle mi ben geldim? Ay maşallah. Erten aldap kal, ötüm kalma. Yok, bit oturgan. Hemen toy. Jajı. Roma. Roma, men hiç vaqt adamdı aldamayım. Sen de Kazakistan halkısın-çe? Mana sürgen keze şaram. Men bırak aldan adam jek körem barmı? Maskarasını çıkarıp turup şığaram YouTube'dan. Keliniz. Mına kölik quralın texnikalık akau yok pa? Dayın qoya avto beket nesine? Avtodromga. Ana aynasını alıştırı gerek. Tağı? Қай жер бар? Мен қазір әшейін сыртынан ше я 4 нарушені тауып тұрмын. Бұл көлік құралын қазір жүргізуге болмайды. Біз эвакуатор шақырайық, әреке. Жоқ, мен жүреді қазір шар жүрмін. Ол жаққа қойым болды. Қалай? Ол жаққа қойым. Бұны вообще басқаруға болмайды қазір. Жоқ, мен қойым деді шетке. Иә, потом қазір мына бұйрықтың ішінен осы көлік құралы табылса, жүруге болады. Табылмаса, неге кірдіңіз мына жерге? Кім сізге рұқсат берді? Kim ruxsat berdi sizge kiruge? Jaxshi, kim sizge ruxsat berdi? Kunda osmen jurib jursiz qo, bizde uje bir necha videosi var buning jurib jurgan. Kim ruxsat berdi? Kim basti qol? Kim basti ati? Жаңағы бұйрықтың ішінен автоқазынан тауып берсеңізші. Таптың ба айдар? Жоқ па? Кім жауапты мына жерде? Ана кісінің аты кім? Мен біліп тұрмын, Тұран Береке бар. Сәке? Сәке, келсеңші Сәке, қаша бермей. Ромам мынаяққа кетті, сен анаяққа кеттің. Немене өз халқыңнан өзің қорқасың ба? Көмек айтшы мына адресті. Адресті жазып тұр. Қазір адресті айтамын. Адресін айтшы мына жердің. Көктем 59А. Естіңіз ба? Қандай? Көктем 59А. Көктем 59А. Кесінде Бақытжан кесінде. Кім атит ететін ау? Автодром. Автодром. Сәке. Biz hazır okuştuk da, onda büyük şey, o büyük sizde de olur, ben de olur, ne cep katılıyor. Sizlerin reyoldan ba, buradan Получается, ДВД жауап береді, оған кіргізгенде қазір, я? Біріншіден ақауы бар көлік тұрауы. Кім басқартып атыр оны? Неге? Онда мен де кіргізейін, мен вообще 45 заказ шығарғам. Кіргізейін? Әдем. Қазір келеді. Сақадай дымақы отаппайсың бар ма? Қашан келеді? Басшылар келеді, өйткені орда қазір по понедельникам совещание болады да. Сол совещаниеден келеді. Жоқ, сонда совещаниеде халықтың бәрі ашылып тұрмады ол да. Сіз не үшін 9-ға шақырдыңдар? Понедельник күн сағат 11-де болады деп жарияламайсыздар ма? Режим работы жоқ мына жерде. Атау жоқ. Болмайды ғой. Телефондар жоқ ешқандай. Әрқайсының мына тұрған адамның өзінің жұмыстары бар, үйде тірліктері бар, біреудің кішкентай балдары бар. Не мынау? Жаңағыдай вожденияларын алып кетіп отыр ғой, бірақ негізі. Біз соны көруге кетіп тұрмыз, белсенді ретінде. Мақұл, мына бағдаршамдар істей ме? Істейді. Жаңа ма? Тағы бір машина келді. Бұл механикасы. Міне, бұл да қауіпсіз белдігінсізбен атыр. Осыған білдіңіздер? Кіргіз, міне, бұл да қауіпсіз белдігінсізбен атыр. Осыған білдіңіздер? Үндеме қазір, кірсін. Кірсін? Кел, үйкемізді бақылайықтан, үйкемізді бақылайықтан. Кірсеңші, аға. Немені ат кет баратыз? Кірсеңші. Кіріңіз, аға, айдайсыз. Көке, кірсеңші сізді. Ағаш барады қазына, эвакуаторға артамыз бұнтта. Қандай көлік құралы бұл? Не істерін білмей қалды, дейін байбас? Сізде белдік тағуды үйретпеген ба? Сіздің ұстаздарыңыз? Или ұстаздарыңыз 220 теңгеге право берет болды ма? Мау қандай не? Механика. Жоқ, түсіндім механика. Бұл договорда бар ма? Көлік құралы номері ма бекітілген ба? Иә, бұл да бар. Қазір ашшы мына номерді көрші, а? А? Договорда көлік құралдар жатыр. Аха. Бөліп нестен болса. Неге мынандай машина өтеді, мынандай машина өтеді, бәрі вин-код несі бәрі жазылып тұр ба? Біліміңден ассалаумалейкум. Қорсады. Бұл көлік құралының шығарылған заводында артқы дөңгеліктегі лай шашыратқыштары қарастырылған ғой, бұлар өз қой абай үшін, алдында бар, артында жоқ. Ақауы бар ма бұл көлік құралының? Жоқ ба? Серік? Ол негізінде ақауыққа жатады, артында брезговик болмағанын. Жатпайды дейін деп тұрып едің ғой? Бұны техас моторда өткермейтіна көлік құралын қазір, білес ба? Завод қойып келген емес. Завод қойған емес олар. Артында жоқ, алдында олар. Бол келістік. Кейбір машинелер болады, бамперлер деп төмен түсіп тұрады, фартук сияқты, соларда ғана болмайды. Өз заводской көгінші жоқты ме? Бол, көреміз иншалла. Сіз нез ішіне отыратын бедіңіз? Практика экзамен болып атқанда? Кейде отырам. Сізді не водительский бар ма өзіңізді? Қандай категория сізді? ВСДЕ. ВСДЕ. Өзінің категориясын сұрап атында бұл кісілер бар мадыр? Бар дейді? Бәрі бар шығарыларда. ВСДЕ. Ол ғы деп. Ә деп па? Көкен қазір тағы бір нарушение жасайды. Жарамайды ау көкен? Көлік басқарамыз қойға, тоқтасаңыз. Мына көлікті басқармаймыз ба біз? Қазір мен задний колодканы ауыстырмаймын. Мысалы, задний колодканы ауыстырмаймын. Мына лобовойыңызды ауыстырып келіңіз. Шын айтам, лобовойыңыз да жарамайды. Қай жыл деген Mashallah. Bueno, examen tapsıramız. Görmedin mi? Yok. Мына машинаны мен айдамайтыным. Ен правалы көріп қой айдайды ғой машина. Мына мен қалай жылап жетесің? Амал жоқ қой. Оның жүрісін білмеймін мен енді. Дара ішінің өзі капотаж кеткен ба? Ашылмайды. Жоқ, ары жағында машина бар. Bizde yük kölük kurallarının numara almadı mı? Yok, tapalım numara. Ha, aslında doğru. Ha, devuma. Повторяющийся. Ya ola обязательно. Bunların stop farlar neleri janama janbayma oğuday biledi onda. Farları. Ana ne külüm stop signal diye baktı. Bilmeyim. Baktırsın. Sürüp koydum oğlum ben. Plomba, plomba. Plombiyoruz. Ауа кіріп кетпесін деп істеп қойған шығар. А бұл огне опасный нәрсе ол. Сағат 9:40 кетті уже. Әлі ешкім жоқ. Жоқ, ә? Мына кісіге жауап беріңіз. Бүгін көлік құралын басқара ала ма олар? Басқарады, ә? Қайда көлік құралы? Қайсы қашан кетеді машина айдалып? Қандай машина? Для вождения, да? Сізде автомат па, механика ма? Автомат. Бар ма? Жарайтыны? Бар. Жарайтыны бар ма? Келе жатыр, е? Екі машина бар ма автомат? Машина. Келеді екен. Негізі сағат 9-ға деп жарияланған бұлардың жұмысы. Қазір 9:30 болды. Халық күтіп тұр, бір дүйім. 10 болды. 10 болды ма? 20 минут келді. Не болды, звондадыңыз ба? Келеді. Кім келеді именно? Представитель болды сол үшін. Сіз кім боласыз? Мен бұл жүрдішім болайын. Жоқ, представителдерге жауап беріп атсыз ба? Жоқ, енді представителдер қазір бізге хабарласыды, қазір келеді көрушілер. Сіз автодромда жұмыс істейсіз ба сонда? Мен вообще бұл жерде жұмыс жасаймын. Сізге неғып звондаватыр деген ба? Сізге представителдердің атынан қазір келатыр. Біз келатыр ма десек, иә звондадық қой, қазір келатыр деп жауап бергеннен сіз кім боласыз атында? Звондайтын дедік та. Түсініңіз ба? Сіз сияқты қарапайым адаммын. Ай, машалла. Біз қарапайым болсақ та, нелермен представителердің телефоны жоқ екен бізде. Айдар, мына жерде 2000 теңге төлейді дейді. Өткені өтпейді. Не ол, неге төлейді оны? Автоқазынаның өздері алады ғой. Машинаның бензиніне құйылады. Автоқазынаның өзі алады, а? Ол любой өтсін, өтпесін адам төлеп кете ма сонда? Жанын саламын. Мысалы, төлебеме кетіп қасам не болады? Мен төлет отқаным. Бірақ сіздер білесіздер, что 2000 теңгеді алатын алады, бөлек. Госпошлинадан бөлек нәрсе болады. Госпошлинадан 3800 бөлек. А госпошлинадан қайта төлеп отыратын? Соңға төлейді. Сояқтан төлеп келе ма? Сояқтан төлеп келе ма? Сол жаққа бар, тапсыратын кезде төлейді. А, неге? Теоретически. Сол кезде тапсыратын кезде сол кезде төлейді. Ал мысалы мен Чимкентте тапсырдым. О жерде действовать ете ма сол чек? Әркім өзі несіне төлейді ол? Несіне бюджетке түседі ол? Мысалы мен там Чимкентте тапсырдым, сол жерде экзамен теоретически өттім, чегім бар, енді о жерге келіп практически өтіп алдым. Потому что мына жерде адам аздау ояқтан қарағанда. Бұл жаққа келіп тағы 4000 теңге төлейді. Жолға төлемейтін шығар, прямой өтеді. Официально соның адамға жауап беру керек қой. Стандартты білесіз ғой, стандартта не жазылған? Стандарт. Оказание услуг. Қазақстан бойынша жарау керек. Енді сіздер қазір не істеп, Шымкенттен келіп отырсыздар. Кеше біз көрдік Шымкенттен 100 адам келеді деген жәлдегі. Қызылордадан келеді, Атыраудан келеді, Қарағандыдан келеді. Сол келген адамдар несін сіздер сұрамайсыздар ма бұл жерде квитанцияны? Біз бұл жерде квитанция сұрамаймыз. Кім сұрайды оны? Анаяққа барған кезде, результат алған кезде барып не ала ма, или қалай? Не, документ қабылдайтындар сұрайды ол. Бұл жерде енді процесс айтыңызшы, мен мысалы қазір келдім Шымкенттен да. Жазылдым ана жерде жәрде, очередқа жазылдым ол енді. Шақырдым да, мен келдім. Не берем мен? Не құжат берем сізге? Тесттен өткен туралы қағаз, тесттен өткен қағаз қандай болу керек? Не болу керек ішінде? Мысалы, Шымкент болса, Шымкенттің соңының печати. То есть мен тесттен өттім, тесттің результатын распечатка жасап береді маған. Мен соны аламда, соңға барамда печать қойып беріңдер деймін да. Та не болу керек ішінде? Кімнің қолы болу керек та? Соның нелер? Жаңағы жауапты несі ғой, тестке. Тестке жауапты соны емес қой юстадио? Жоқ, сол өткен жаңағы подтверждет ететін период бекітеді ғой. Аха, сонынан, не? Аха. Соны қол болу. Сол. Сіз қақтың білесіз, ол екен или ол емес екен, мысалы? Ана жерде сондық ма, юстадидің печаті ма? Сондық. Сондық болады, круглый. Или штампик бәшін. Қашанға жарамды? 6 айға дейін. Хорошо. Енді мен мына жерде өте алмай қалдым, или өттім, результатын сізге кім береді? Инструктор отырады қасында. Аха. Сол айтады да? Сразу айта ма? Иә, сразу айтып жібереді. Бірақ айтқанда ол результатын несін ішке береді ғой. Жаңа қағаз бланк толтыратындар. Кім толтырады оны? Инспекторлар. Инспектор толтырады. Бланктар. Аха. Және полицияның представителі, да? Сол толтырады. Не жазады ол бланкқа? Бланк деген не ол? То есть мына процесс қазір халыққа айтылып жатқан процесс та, чтобы халық понимал. То есть ол қазір келген кезде, чтобы мысалға печатсіз мына жерге келіп қалып қазір жүрмеу үшін де қайтадан печатқа барып келейін ойбай деп. Қызылордадан келген адам қайтадан барып келмейді печатқа. Или барып келе ме? Не істейсіздер сіздер ондайлар мысалы? Базадан шығады, тесттен өткен олар. Қай жердегі базадан? Соны. Сіздерден, осы жерден да, Түркістаннан. То есть оған баруға қажет жоқ, осы жерден сізге болады ғой. Оған определен ақша төлеп жүрмей ма? Тегін ғой ол. Печать басып келеді да, осы жерге қайтадан келеді ғой. Бізде печать сұрап отқан жоқ, тесттің результаты печать жаңа нет, соңынан көреді, подтверждение өткен-өтпеген сол жақтан көреді. Бізде қазір мына жақта ешқандай база жоқ. Жоқ, дұрыс қой, мен келдім ғой сізге қазір документтерімді алып. Сіз не істейсіз, мені қайтарып жібересіз ғой? Или қабылдай бересіз ба? Негізі печать басып келу керек па? Сіздің жұмысыңыз басты не бұл жерде? Жаңа адамдардың өзі келгенін, айдағанын қадағалып. То есть сол адам, рейли сол адам келгенін, бірақ сіз енді мынау оценка бере алмай жатса, оны айдаған дұрыс, айдаған дұрыс айдаған. Мен бере алмаймын оценка. Инструкторлар береді. Инструктор одан кейін полиция қызметкері бере ме? Инструктор отырады қасында. А автошколын бітірген, бітірмеген тексермейсіздер ме сіздер? Бұға керек емес, ал басқа бірге оны тексереміз. Қай школын бітірді, қайықтан бітірді да? Именно несін тексересіздер? Бар жоғын да, то есть? Иә, өткені кейін обождение. Одан кейін результатты қашан білемін мен? Жүргізіп болғаннан кейін 1-2 сағаттың ішінде. Сағат 9:53 кетті. Әлі ешкім жоқ. Комиссия не всей полный составе. Регламент бойынша қанша уақытта білім керек негізі? Уақыт жоқ дейсіз ғой. Документ қабылдауға уақыт жоқ ғой. Тапсыру Сарағашта жоқ қой автодром, е? А, кімге месті положение жібер деп атыр? Мен айтып атырмын да, жаңағы кеме атқан Бақытжан, Мейірбекті, Құлағынай. Месті положение жіберсін де бәріміз нау... Жоқ, комиссия толық құралсын да, комиссияның өзі жоқ болып тұрып, Бақытжан комиссияның ішінде жоқ қой. Құлағынай сол екен ғой? Жоқ, Құлағынай болғанда комиссияның ішінде жоқ адам қой ол. Ол жоқ па? Просто составляющий де ол. Составтың өзі жоқ та, составтан тек Айдар, Оспанбеков жүр болды. Полицияға Айдар. Оспанов. Сенсің? Сұрмаймыз жаңа. Ау. Hazır başçılar gelsin, savişeniyede oturun, savişeniye papandelik'im olada. Sayım, mana жерде көпшілік айтып отыр, ана жерде 2000 теңгеден алады екен. Кассы ма? Иә, ол не ол не үшін төленеді? Кассыны білмеймін, ояқа мен жауап бермеймін. Кімдікі ол касса? Менікі ол касса. Сіз кім боласыз? Мен ба? ИП Асемнің представителі. Қандай? ИП Асемнің представителі. ИП Асем. Ол не қызмет көрсетіп отыр бұл жерде? Түсірмей қойсыңыз мен сізге. Жоқ, официальный ғой бұл, халықтық ғой. Ақшасын алып отырсыздар ғой. Онда мен сізге жауап бермеймін. Қазір полиция келеді, полициямен жауап бересіз онда. То есть, мыналар не үшін отқан білмейсіздер осы жердің территориясы? Бұлардікі жаңағы нені автодромда неге беріп отыр, арендаға беріп отыр. Жаңа машинасы бар, соға жүріп. Сосын ИП Асем арендаға беріп отыр. Тек жерім бар. Машинады біз өзіміздің алып, жалпы машинаның ремонтына, бензиніне, сосын қазақтың тазалығына бәріне неге соны қасыдан аламыз. Мемлекет тарапынан бөлінбеген қойған ақша, иә? Мемлекет тарапынан амортизациясына бөлінбеген де, иә? Бұл территория жеке адам. Ел тұрып болды, бітті 30 жыл. Автошколаға қатысы жоқ. Қатысы жоқ. А, полиция келді о. Кто старший? С кем разговариваем? Вы старший? Айван Мурсалкевич, Шахар Турис. Көлінгі де тұрақтар. В общем, есть госуслуга. Получение водительских прав. Да? Да. Теоретическая часть. И практическая. И практическая. Практика здесь проходит, по Туркестану. Да, если в автоционах нет автоматизированных автодромов, то по приказу 862 от 2014 года мы комиссионно принимаем автоматический экзамен в областном центре. Комиссия входит по приказу 862 сотрудник полиции департамента, затем инспектор ЦОН и один общественный деятель. Не обязательно там преподаватель, автошколы, разница. Вы тоже можете. Вы старший? Мен старший госавтоинспектор, майор полиции Шарапхан. Сіз неде емессіз ғой да? Комиссиядасыз ба осы жерде? Жоқ. Комиссияда емессіз. Ашы. Мынақа көрсеңіз. Шарапхан Уәлихан, қолыңыз неге? Не қылып отырмын деп? Сен алып тұрған жоқсың ба? Сәл 3 күн 4 күн болған, грипп болған ғой. Давай 100 шақырайық. Мен алып тұрған болсам. Жоқ, сәл. Грипп болсаңыз бірге жұғады. Жоқ, нормально. Енді өзіңізге келдік қой. Қараңыз. Майор мырза, 9-дан бері тұрмыз. Мына автодром дейміз ба мына жерде? Автодром ғой енді? Да. Дұрыс па? Уақытша берілген. Яғни қазанның біріне дейін берілген. Иә, дұрыс айтасыз. Лайықты ма мына жерден көлік құралын практикадан өтуге? Практикаға өтуге бұл автодром сізге қалай айтыңыз енді? Заң орындайсыз. Иә, заңмен айтуға бола соответствует. Орысша сөйлесем болады ғой? Қазақша, қазақша айтсаңыз жақсы көрермендер болады. Бұл сәйкесі келеді автодром. Негізі бұл автошкола болған ғой. Но периодически жолдар нашар. Бланктер арыз қабылдайды. Содан кейін сіздерге айтуға не деп айтуға. Внезапно ашылды да? Мақұл, таңбалау сіз қайда? Ана жерлерді вообще мынау биікке шығатын жерлерде ше я? Бетонның өзі өшіп кеткен ғой, құм болып жатыр. Басқа автодромымыз жоқ. Бізде облыс бойынша. Бізге сразу аш деді ғой. Иә, ана халық Шымкент болып жатқаннан кейін, адам бір-бірінің үстіне шығып жатқаннан кейін. Жоқ, уақыт берілді ғой негізі. Жоқ, берілмеген, уақыт берілмеген. Бізге ашын берді. Кім айтты? Есіміз. Сол қағаз берді бізге. Есіміз. Уәлихан. Уәлихан аға. Енді қараңыз, біз 9-да келдік. Әлі ешкім өткен жоқ. Сағат біз 10-да шығамыз. 10-да келеміз. 10-да не алғашатыныз енді? Қағаздар дайындайды. Бүгін понедельник. Жиналыс болады. Қағаздарын жиналып, сағат 10-да автошкола ашамыз. 9-да инспектор сонда кетті. Жоқ, сіздерге 9-да дейді. Жоқ, уақыт жоқ қой. Жазылмаған ғой, уақыт 9-да именно қабылдау. Не сол жазылмаған? Госуслуга деген 9-дан сағат 8-ге дейін. Ол специализированный сондарда. Для этого там в комиссии 2-3 адам берілген полицияға тарапынан, дұрыс ба? Почему? Потому что біреуінің жұмысы болса, біреу келеді, біреуінің жұмысы болса, біреу келеді. Именно состав комиссии, председатель, именно орган полициядан бір адам, и тағы 2 адам участник. Үшеу. Почему оларды халық күттіру керек? Ол үшеуін специально қойып қойған, чтобы бір-бірлерін, егер жұмыстары болса... Сағат 9-ды сотрудник инспектор сынымын отыр ғой? Көрекшіліңізді, жұмысыңызды. Не, хорошо. Есіміңіз ме? Уалихан. Уалихан мырза, бір нәрсеге жауап беріңіз. Қазақстан Республикасының жол жүрісі қағидаларын сақтайсыз ба? Талаптарын орындайсыз ба? Сақтаймын. Көлік құралының ақауы бар жоғын біліп бере аласыз ба? Премьер-министр, сіз қызметкер ретінде, майор ретінде сұрап. Ақау повехасына. Госавтоинспекция. Сырттан қадап бір көлік құралы бар екен, Опель 10 күннен бері жүрміз дейді. Не болты жоқ, зимний баллон, брызговик жоқ. Стекло сынған. Оны соответствующий кезінде автошкол береді ғой. Жоқ, енді соны біз қалай өткен отырмыз? Бұл автошкол арендаға біз алып жатырмыз, бұл автошкол ше. Бұл арендаға беріп жатырмыз. Жүруге бола ма сол көлік құралына? Қаз біз күніге көлеміз. Ал мысалы біз оны тоқтат қойсақ. Қаз біз күніге көлеміз. Қаз біз күніге көлеміз. Көріп атыр. Жүрсіңіз. Жоқ, сразу көрейік. Көреміз ғой, ездің марша жүріп тұрса, қабыл едіңіз, потом жа өзіңіз айтпаш тоқтат қойсақ, неяқта бол, марша жүрмейді. Не істейін? Менкін алыңдар арендаға. 2023 жыл машина. Біз алмаймыз. Біз алмаймыз. Мына автошкол, біздің автошкол арендаға алып жатыр, мынаны автодромды. Ол қамтамасыз етіледі. Например, жақсы машина тұрады. Уполномоченный орган. Олар қамтамасыз етіледі. Машина 2000 теңгеден мен жинап тұрайын. Иә. 2000 теңгеден не үшін жинайсыз? Оны ол қатысымыз жоқ. Оны автодром берген арендаға сіздер құзырет иелерісіздер. Анықтаңыздар. Сіз арыз жазып кетіңіз. Жазамыз. Сіз арыз жазып кетіңіз. Жазамыз. Ол арыз тұрған. Әзел де жарамсыз. Мына кеңіздер. Кеңіздер. Мына. Мынау мысалға уже мынау несі жабылмайды. Мына. Өздері ашықтыр. Болттар жоқ болттың. Бақылы терезе сынықты. Неме бұл? Кім жіберді бұны? Саған кім кіргізді десем? Жоқ, бұл әлі қабылдамай жүр ғой. Қалай? 10 күннен бері бізде видео бар. Все, хорошо. Сейчас как вы будете услугу оказывать? Скажите. Сейчас машину соответствующую приедет. Осмотрим, если соответствует. Любой момент приедет. Должен соответствующий АСЕ. Наутер, легковой тұр, наутер легковой. Давайте көрек сіздерін. Мұнан педал жоқ, дополнительный. Ашестімік ретінде мен көліктің ішіне мінейін. Тез арада қабылдау керек. Осы мәселе. Потому что скупление болады. Қызылордадан Ақтөбеден келіп. Вообще, госуслуга оказывается за 120 минут, правильно? Правильно. По стандарту? Да. Ну, плюс по 120 минут. А ЕНД Хаданес, да? Автодром здесь находится, спецсон находится в дальнейшем отсюда 15-20 километров. Правильно? Он никак не успеет сюда приехать. И вот из-за этого практически занятия сделали, да. Вот эту госуслугу, вы как уполномоченный орган, вы должны это все контролировать. Вот вы какое-нибудь письмо в правительство отправляли? Отправляли. Что нужно спецсон открывать. По принципу одного окна, бәрі бір жерде болу керек. Да, мы отправляли такое. Мы отправляли, даже отправляли бумагу, чтобы открыли в детсай автодром. Это мы отправляли. Ну, соответствующий закон. И так уже представляем. Жоқ, мұна белгін, ана белгін қалай түсін? Бұл белгілер, бұл негізі күрік жоқ, бұл просто қоп қойғанда жерде жатпасын деп. Мұна полиция Уалихан мырза айтады, сізден кегендерік жақсы болып дейді, сіз берсін, жасап берсін, асфальтировать етіп берсін дейді. Отыз адам жазылды. Нерден жаза өріндір шылана? Қағаз алыпта. Абайлан шықты. Ұзынан бұлай, ұзынан жазыңыздар да бұл. Самодисциплина. Қалғандарыңыз. Так. Майор мырза, келіңіз, ана көлік құралының ақауын көрейік екеуміз. Қай көлік? Мына көлік. А жоқ, бұл қабылдамайтын көлік қой ол. А, неге шығарып қойды ол? Оның егелері ана общество қабылдамайды. Жақсы, мына неге ортаға шығарып қойды енді? Мына жерде қаз. Машина барын шығарамыз, уайымдамаңыз. Бұл қабылдамайды, бұл машинамен қабылдамаймыз. Соответствующий машина болу керек. Келгенден кейінше пробный деген жоқ, қалай айдайсыздар, солай балын қоямыз. Сіз таныстырдыңыз ба өзіңізді халыққа? Иә, мен осы жерде полиция подполковнигі Мейірбек Бақытжан болады, есімім. Комиссия мүшесімін осы жерде. Сіздерден емшімен қабылдаймын. Түсіндіңіздер ма? Так, Дарыбай Мұрат бар ма? Категория қандай? Садине, болды, ашет, тұра беріңіз. Каримова, қандай? Механика ма? Автомат nevi jaz qo'yilgan ya bari. Chavushka kimdir? Barma. Chavushka berma. Ha, Abduxoliq Diyas bormi? Ha, Abduxoliq Diyas. Abduxoliq Diyas. Дамыған заманда цифровизация өте қатты жоғары дамып кеткен заманда әлі өшік ұстап жүрміз. Ол делдалмен келгендер Себастьян болып кетті олар. Ақша берген анау-мынау олар. Әлжан бар ма? Әлжан. Әлжан. Кел Әлжан. Әлжан бар екен. Әлжан бар ма? Кім адамдар шақырныш бар ма? Әлжан? Жоқ. Так, баба деп қойыпты. Боба. Боба. Бар ма? Пока сұрақ белгі келіп атса. Минус қоя береміз. Так, Алишер. Алигер или Алигер деп қой. Бар ма? Бақытжан. Делдалмен келгендер кетіп қалды, бізді көрді де қашып кетті олар. Машиналарына мініп. Себастьян бар ма? Бақытжан бар ма? Бақытжан. Бақытжан жоқ па? Флора. Механика. Османов, сіз неғып белді тақпайсыз, өзіңіз инструктор жүргенсіз. Ну что, какая разница, Қазақстан заң жүреді ғой, жүрмей ма оның ішінде? Жүре ме? Арқайдан аварин жақпайсыз. Жақпадыңыз артыда. Мүмкін арт жанбайтын шығар. Ана, жел шықып кетпеген ба? Дайын ба? Жел шықып кетпеген ба? Жел аз ғой? Делдалмен келгендер бәрі кетіп қалды. Жеделтерге өтуімізді. Сіздер екі өшідір ол? Жүзекке түсті. Ол криминалист олар. Бір криминалист бір біз қылмыс болған кезде келуіміз қажет қойдың. Сонымен сотрудникісінен арызданып деді. Ол мекеме бойынша жаңа уақытылы келмеген сотрудник бойынша шара көруге келіп тұр қойында. Мен уақытылы келмеді ғой ол. Дұрыс қой, мен бұл жерде айтайын бір адам, мен арызды қабылдағаннан кейін осы кісілерге жауапты орган болса ДВД департаментке жолдап сізге хабарламаңызды қосып жіберемін. Электронды мекенжайыңыз бар ма? 5 қыркүйек 2022 жылы Түркістан қаласында орналасқан адресін сіздер білесіздер. Анан қараңыз, әреке. Удостоверение личности. Она, корсишь, какая стопка там лежит? Bilmiyim. Mangalımız. Neyse yiyor, majirde çürüyor, pişiyor. Majirde endam mancama. Karaca, akşam bir gündür mü? Bilmiyim mi? Bol gün. Şimdi katarız. Gal dürüst olsun, özünüz kalabilir. Birinin jiki kualigin, başka biri alalama, vapros. Alamaydı. Vot. Ama majirde birinin kimimiz ko? Ama yolun saniye mi? Kamera жоқ орналасқан орналасқан деген жазып қойған автодром бұл кімнің кабинеті? Анан қарсы кімнің кабинеті? Автодром yani praktikal egzamin. Aydar, onu kim jinab aldın? Azınlar jinab aldın mı? Kim jinaydı onu? Spisik jasağanlar. Spisik jasağan özü jinab, jinaydı aktiyada bergende. Bari zanga saykes bolsun. Bari. Ana işte tağı biraz jeki kualikler var. Kettik. Qayda? Bizim qarındasın qayda jağı? Kana, sezim. Otur sezim. Bizge ruhsat olsa. Kişi inspektip dur asıge. Biz geldik. Bir körüp ketiniz arız kabıldap atırgan jerde, so jerde tağı jeki kualikler var. Alып чыгыңыз. Ne? Почему? Расписка қайда, расписка? Түсіндірсе? Түсіндірем ғой, что отыр. Іші упражнениені түсіндіріп, жүргізіп, сізде сырттан қыраныз деді. Мына өтеу маршрутын қазір түсіндіріп жатыр. Мына қарындасқа. Қарындастың отырғыштарын реттеп берді ма, бермеді ма, енді оны мен білмеймін қазір. Көреміз. Бұны қазір кім айтады? Өтті, өтпеді деп. Кім айтады? Ол кім? Инструктор ма, или көлік құралының иесі ма? А? Инструктор ма? А че көлік құралын айдап келді оған даладан? Өзінігі, е? Сол кісі айтамасы онда, получается, өтті-өтпеді деп. А че ана по приказу комиссия болады, үшеу отырады деген? Бәрін тұрмаша отырамаймыз деп. Мынаны қарауын беріп, мынаяққа қарап тұршы, мынаяққа қарап отырады. А, 2-3 машина өтіп атыр ғой, е? Болды, әдем. Сіз аузыңыз кеу атыр, ше? Сіз ана ауып шыққансыға су керек болады ғой сізге. Ең ешіп, өзіме келдік. Сыртта ана столовой бар еді, бір жылы су ішіп алсаңыз. Bunun avtomatik farları canatın balar? Korku çaktı, favorun. Aydar, avtodromun adamlarında serbestlik. Ya ana, bisikliye otursun. Bisikliye tartındaş. Aytbise ana, yığılat, saskalak aytalar. Pasportun özü mü? Yerdi olur mu? Mana jengil köylük kuralın qazı qayqa kep koyat? Mana jerge koya beredi, he? Mana jerge koya beredi. Ya. İki hafta böyle tavuldağından giyin, boyuğa bolar. Zaten dolap verir, sol kamelasını yazı vereceğiniz. Bizi adam az olsa demiş yapalım. Neyse şart gerek. Kutu bir arzayıma degenim oldu. Yok kardeşim, beraber olalım. Bugün anamına usturov gelmesi. Bugün alıp getiler, o gün akıllı. Қазір қолына протокол, өтті деген протокол составлять етеді ғой, дұрыс па? Если бұл автодромға келген кезде азамат о жерде курсант болады. Дұрыс, курсант. Курсант Айдар, например. Тапсырса, қолына протокол. Ама басқа жахаждение. Дұрыс па? Легковой автокөлік Б категория. Дұрыс. Өтсе, өтті де парағын береміз. Сол парағымен соңға барып тапсырады. Сол жерде госуслуга бойынша 120 минут сіз айдатқан сау. Атыңыз Бақытжан ба? Бақытжан. Қуаныш ба әлі? Бақытжан. Қуаныш деп беріп жүрмін ғой. Не ғой? Аннан осы кісінің атын айтып отыр ғой. Бақытжан, Бақытжан деп. Так, мынаға не бақчан? Потому что она разметкілер көрінбейді. Ол не читается уже. В данный момент курсант прохождение экзаменационно-теоретическое прошла. Все соответствующие знаки поворот Джагов проехала. Затем, но одно у нее нарушение, предупреждающий сигнал, она не дала, когда делала задний ход. Вы признаете? Но соответствующее этого 20-25 она прошла. Енді мына таңбаласыздықтар қашан сызылады? Біз айтып атырмыз. Қазір протоколыңызды алып кетіңіздер, өтті деген. Протоколды алып кетіп, соңға тапсырасыздар. Олар айтып атырмыз. Келесі кім? Енді визитка жоқ қой. Анаяқтайын. Автомат. Қақсы шей терезесін. Сен бұл төлейді. Сен бұл көлік айдаған мен емес. Келді ға? 2000 теңге төлемей шыға алмай, е? Аға, отырайын мені? Бой жетпейтіндерге қалай? Деп, мін тұрады. Нема, атыңыз кім еді? Бексұлтан, 2000 теңге төлемей шықпайды мына жерден айдаған адам. Бағана өзіңіздің айтқаныңыздай. Төлеу керек, е? Себебі көлік құралының амортизациясына кететін ақша бұл. Е? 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 O texnikanın bozulğanda biz cevap veririz. Özleriniz bilesek, zapçayız kımbat. Dürüst, öte adayım. Maşinalar su tegin jürmeydi, olar benzinmen jürmeydi. Salyarka mesela, salyarkanın tabu kıyın. Salyarka 400 tenge. Onu jük kölükler salyarkmen jürmeydi. Endi qarağınız, tölemey ketip qalan adamlar boldu mu? Bolup qaladı, ya? Endi bul ne? Bul qansı beretiniz? Kvitansiya? Tölengen jaylı, ya? Төлем. Кассы аппарат бар. Кассы аппарат бұзылып қала береді. Оның ақшасын жаңағы өз уақытын, мерзімін кеш айтады да ше кассы аппарат. Содан шамалы кеш төлеп қойсаңыз 3 күн істемей қалады. Сіз кімсіз мына жерде? Қандай қызметкер маманысыз? Мен сол кассир маман. Кассирсіз, е? Қайда Бейджинг бар ма? Енді біздер мемлекеттік услуга алып отырмыз ғой. Стандартқа сәйкес тегін болу керек. Стандартқа сәйкес тегін болу керек дегенде. Сіз мысалы өзіңіз оларға мемлекет ақша төлемейді деген жылы алады. Сіз жеке кәсіпкер. Жоқ, мен қараңыз, сіз заңға бағынасыз ба? Қазақстанның заңына. Вот мен сізге айтайын, стандарт деген нәрсе бар да, бұйрық бар. Ол жерде үкімет өзінің мойнына алған бұны. Неғып сіздерге беріп қойған деймін да? Сіз халықтан ақша жина деп сондай бұйрық бар ма сіздерде? Бұл тегін ғой. Сіз автокөліктерді ұсынып отырсыз ғой. Ол автокөліктерді. Төлесін де. Мен төлеген жарамсыз ба сонда Шымкентте? Қақта төледің? Шымкентте. Неге төледің? Бажы неге? 4000 теңге. 4000 теңге төлеген. Көрсетші. Квитанциясы бәрі бар. Жарайтын шығар мүмкін. Қайта төледің. Мына кісі түсінетін шығар. Мен айдамағам ол кезде. Мемлекеттік бюджетке түседі ғой ол. Дұрыс па? А госпошлина ма? Бюджетке түспейді ғой, бұл өздерінің... Мен айтатын, шымкенттегі бюджетке түседі ғой негізі. Түседі ғой. Кәне төленген квитанция? 3 мыңға. Мемлекеттік баж ғой енді сол? Ол бізге түсіп. Біз частный контора ғой, айтып отырмын. Заңсыз алып. Сізге тағы төлейді, е? Кәдімгі күндіз күнін тонау дейсің. 30 жыл тоналып келдік қой, қойы көріп қоса деді. Жаңа Қазақстан деп әлде атсалыспайсыздар ма? Жаңа Қазақстанға. Бер, төлек кәне, көрек. Қайт төлейтін? Не беретін? Кәспеймен төлей ма? Терминал бар ма? Дәрбай Мұрат. Терминал сымқала береді дейді. Дәрбай Мұрат. Чек, мұнда іштенге жоқ қосында. Ол чектері қажеде тіркелген налогыда бар ма екен? Налогыда жоқ қой. Мына печат тұр айтып білмеймін. Не печат мынау? Автобірден кетем. Фискальный чек ше? Фискальный чек бере алмайды ғой, потому что не жоқ. Терминал істемейді. Тілімен жағып бере ма? Регистрационный номер бар ма? Шлиповать етіп тұр ма екен? Асанаға айтты. Номер 1 айт. Номер 1 деп. Этот экзамен өткен подтверждением бар ма? Бар. Печати бар ма? Бар. Қаяқтан қойдырдың печати? Шымкенттен ба? Жоқ. Сарыағаштан қойдырдың ба? Сарыағаштан өттің ба? Неғып сонда Шымкентке төлеп жүрсің? Важинеге Шымкентке төлеп жүрсің? Сөйтіп құладың ба? Çok. Koçuyordun gibi mi kaybettin? Koçuyordun gibi kaybettim. Bana bağlısın, tölüydü o ver pörtün. Kilesinde tölüyme, kırpete verirsin dedi o. Çok sonda bu yerde kaz, 100 adam. 200 ming veremez sonda. 75 ya. Maşinleri böyle şaşıp kalan maşinini şaşırtağız. Bir günde 200 minga zapçası samaydı mı? Eksultan'da. Dursun bak öyle. Siz özünüz жаңа айдап, рушникті тарпып кетіп бара жатсыз. Siz ne жерде Largus siz айдап шыққан жоқсыз ба? Болды ма? Төледі, ә? Кешіріңіз, рушник жібермедіңіз бе? Біз жібердік. Міне жерде қоясаңыз дәлелдетіп. Уақыт жоқ, ә? Сізде башым тартылған емес енді онда. Atla demiş. Yok, keşirin. Onu siz özünüz kurtup atısın koy cana. Asik aytçı, ruşnik mi çıktı? Menajerge sen ayttın koy. Bildiksiz girip geldi. Bildiksiz. Нарушение басынан бастап үйретіп отыр ғой тер. Көрдіңіз ба? Бізде фиксация бар. Бар ғой, бар фиксация. Қалай ол 2000 төленді. Жаңа айтып отыр еді мына. Жұмыс енді басталған сияқты ғой. Sizin o doğrultusu korkun çok mu benim? Kim o? Şimdi biz kağıt verdik de, kağıt, soğumlarda kağıt verdik. Biyoluk var, biyoluktan biz asamayız. Ablaklı centerde bolu böyle. Сосын соответствующий автодромдар вообще жоқ Түркістанда. Сол амал жоқтан ол жерде қабылдадық. Бұл кезінде автодром арендаға беріп қойған. Соны біз сұрадық, беріңіздер. Халық үшін ашайық болсын. Қосылмай жүрмейді. Жоқ, қаз қосылмай. Соответствующий. Жоқ, енді біз бұл қосылған кезде регулирующий, нерегулирующий перекресттіктер болады. Сол тапсырған кезде. Бірінші кез нерегулирующий тапсырған кезде. Аз мынауды да нерегулирующий бақа тапсыра берсін. Екінші заезд регулирующий болады. Үзіремен таппай ма деп. Олег аға, енді сіздің мынандай сұрақ. Мына жерде 2000 теңгеден жинайды екен. Оны 2000 теңге жинайтын ИП АСЕМ деген предприниматель бар. Ол арендаға беріп қойған кезде завождение өзі алады. Біз оған араласпаймыз. Оған жұмысымыз жоқ. Сіздерде келісім шарт бар ма олармен арасында? Обязательно. Неге бар? Территорияға ма, машинаға ма или на что? Территорияға. И автокөліктер, если берілсе, категория С, С1, Б. Олар қамтамасыз етті. Олар біз емес. Хорошо, енді мемлекеттен бюджет бөлінді ма автодромға? Бөлінеді. А почему енді халық төлеп отыр 2000 теңгеден, егер мемлекеттен ақша бөлінген болса? Оны біз енді договор бойынша қарау керек. Вот там разрешается, екментеги алуға не разрешается. Если договорда бар болса, значит, аватыр это определенный чек беріватыр. Осын көрсек бола ма договорда? Договорда департаменттен көресіз. Бізді ұстамаймыз. Сол екі шарт. Запрос жасата аласыздар ма қазір? Қазір запрос жасатамаймыз ол. Сіз жазсаң, сізге запрос береді. Зачем бюрократизм вот это? Нет, быстро енді бізге бермейді ғой. Ол бізге сказали, соответствующий приказу принимайте, мы принимаем экзамен. Осы да бюрократизм начинается. Анадан сыра, надан сыра. Мы хотим сейчас разобраться здесь. Это законно или незаконно? То есть это не мы должны были разобраться, это вы должны были разобраться? Вы должны, можете, которые перед нам арендуют автодром, можете позвонить, спросить. Мы уже спросили у них. Они сказали, мы на основании договора, мы вот бензин, обслуживание территории, вот берем 2000 тенге. Значит, соответственно, этого они берут, наверное. 2000 тенге. У нас правовое государство. Правильно. Если на основе закона это не установлено, гражданин не имеет права это платить. Вы сами сказали же, договор. Договор? То есть вот это должно обеспечить. Они 4000 тенге платят госпошлину. Зачем они платят еще 2000? Она законом не установлена. При сдаче экзаменов она где-то установлена в стандартах? В стандартах при сдаче экзаменов только государственную пошлину платить. А вот. А 2000 где? А 2000 тенге это часто. Ну, давайте я тоже здесь сяду сейчас, по 2000 буду брать. Да, я тоже, если здесь сяду, по 2000 буду брать, это законно, значит? Если договор составлен, то я не знаю. Договор, когда составляет, нас не бывает там. Мы при... Как? Ну, извините. Смотрите, вы кто? Правоохранительный орган. Правильно. Кто должен наши права защищать? Мы должны ваши права защищать. В соответствии с законом. Onu kettiyse sakta bulup, o ayakta gelgenden keyin onu... Yok, endi tursa koy, bizde maqlon talab etmeydi, eğer memleket son bärine... Aksadron özleri 1 milyon olsun, ne aldı? Özleri doğru. Tursa koy, memleket akşa berip otur. Son işte bular qamtamas etip, maşina ne? Где-то, почему bular tağ дополнительно alıb otur? Sol жағын, son bilmeyim. Или olar aytqan. Masalan, kirib ola mı? Yok, söz. Олар договорда көрсетіп кетті сол. Олар Шымкентпен бірге ақылдасып отыр, Шымкентте сондай договорда сондай арасында. Жоқ, адам төлемейді ол. Халық төлемейді ол. Мынау жаңа автошколаның замы серік деген кісі, по-моему, да? Жоқ, серік емес қой, қазына. Қазынанікін ол, хорошо. Ол член комиссии тоже, да? Ол кісі айтады, автошкола, олардың автошколасынан да адамдар келеді ғой жерге, да? Тапсыруға. Қанша автошкола бар өзі бақта? Түркістанда бір автошкола. Солар ғой, ә? Басқа жоқ. Значит, сол Түркістаннан келетіндер бар, солардан келеді осы жерге. Олар ғой. Енді оларға келем бар, басқалар келем бар, білмейміз. Түркістанда жоқ, Түркістанда басқа. Басқа автошкола, бір автошкола. Солардан келеді ғой Түркістанда. Сіздер тексересіздер ғой автошколаны? Иә. Қайықты бітірген. Бізге бітірген-бітірмеңіз, біз сізде сіз бөлеміз. Категория Ben ayıtanlar çeviriyoruz. Түркістанда бір автошкола, Түркістанның адамдары сол автошколадан келеді. Басқа жақтан келмейтін жер олар оқып, елі келе бере ме? Мысалы, Шымкенттен оқып, Түркістаннан, Сарыағаштан оқып деген сияқты. Сарыағаштан мысалы көп. Не, мен Түркістанның тұрғынымын. Автошколам мен мысалға жәндегі Сарыағашта оқып келсем бола ма? Проблема жоқ. Қазір мысалы Қызылордада оқып келсеңіздер, Астанада оқып келсеңіздер ол үшін разница жоқ. Хорошо, енді мен осы жердегі автошколадан оқып келсем. Бұл Сигастендегі киноны көріп кеттік ғой. Қашкентте келді. Асаға. Бәрі бес адам тұтқалы керек та қызық болады. Обид болмай неге барып білек Адыгейске. Адыгейске ма? Все? Удобно да қанды бұл. Келді ғой маршруттар бар. Да, все, болды ұшып яқы. Істелей береді енді. Сіздер өзіңіз Шымкенттен ба? Иә, Шымкенттен. Кім ет қалды жаңа? Аты кім ет? Аты жөнді білмеймін шынымен. Кім, не үшін кетті? Қандай саладағы адам? Жоқ, мен танымаймын ол. Сен айттың ғой, не үшін ақша жинап отырғаныңа түсініктеме бер деп едім, кетіп қалды, қазір келем деп. Айтса енді соны, мен не үшін айтуым керек? Бутикте отқан кісі ғой. Бутикте нақты өзім көрген емеспін, сондықтан заңсыз енді заңды деген нақты баға бере алмаймын оған. Ол жерде. Жоқ па енді? Сонымен? Жүріңіз, ішке бірігіп шығайық. Жүресіңдер е? Үздемейсің ба? Не әсеке дейсің? Мен тауып беру керекпін ба? Давай, түсініктемесін ал.